Қайырлы күн, 5-ші сынып оқушылары. Бүгінгі видеода Эксел оқулығының 61-62 беттерін талдайтын боламыз. Оқушылар видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп алайық. Себебі тіркелген оқушылар көретін болады алдағы уақытта сабақтарда. Ендеше бастаймыз. 7-ші жаттығу exercise 7. Read the table. How do we form the negative or interrogative form of had? Біз, яғни бұл жерде болымсыз және сұраулы сөйлем жасаған кезде қалай жасаймыз дейді. We use a negative form of had with a personal pronoun plus didn't have, which is the same in all persons. Яғни біз болымсыз сөйлем жасаған кезде didn't have-ті қолданамыз, ал сұраулы сөйлемде осы did көмекші етістігін сөйлемнің алдына шығарамыз, яғни есімдіктің алдына. We use the interrogative form of had with did plus a personal pronoun plus have, which is the same in all persons. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8. The picture shows the kitchen from Victorian times in England. Яғни суретте Англиядағы кухня берілген дейді. Complete the sentences with had or didn't have. Яғни 1800 жылдар адамдарда мынандай болған, болмаған деген секілді сөйлемдер құрамыз керек. Бірінші, didn't have vacuum cleaners. Пылесос болмаған. Didn't have cookers. Didn't have fridges. Холодильник болмаған. Печка болмаған, я. Had fireplaces. Яғни ол кезде fireplaces деген от жағатын орын, я. Сондай орын болған дейді. Келесі didn't have electricity. Жарық болмаған дейді. Didn't have televisions. Теледидар болмаған дейді. Didn't have computers. Компьютер болмаған. Had wooden tables. Яғни ағаш орындықтар болған дейді. Келесі 9-ші жаттығу exercise 9. What did or didn't your partner have at the age of 5? Яғни 5 жасында сенің қасыңда отырған партнеріңнің қандай заты болған, болмаған соны жаз дейді. Use the phrases to find out. Яғни астындағы заттар берілген екен. Енді бұл жерде сұраймыз, яғни did you have long hair at the age of 5? 5 жасында сенің шашың ұзын болды ма дейді. Ол жауап береді. Yes, I did. Я болды. Немесе no, I didn't. Немесе болған жоқ, я. Дәл осылай, осы жерде берілген сөздерді жазамыз. Яғни, did you have a bike at the age of 5? Сенің 5 жасында велосипедің болды ма? Yes, I did. No, I didn't. Деген секілді осылай сөйлемдерді құраймыз оқушылар. Келесі 10-ші жаттығу exercise 10. Read the table. Таблицаны оқы дейді. Яғни бұл жерде жазатын тапсырма жоқ, мен просто бұл жерде сендерге түсінікті болсын деп осындай сөйлемдер жазып қойдым. Яғни I could, яғни бұл жерде болымды, болымсыз сұраулы сөйлемдер қалай жасалу керек, соның жолы көрсетілген. Келесі 11-ші жаттығу complete with could or couldn't. Could дегеніміз бұл canның өткен шағы. Can дегеніміз ол істей алу, значит could деген істей алған бұрында. Енді Raven couldn't read at the age of 6. 6 жасында Raven оқи алмаған. Келесі Laura and Raven couldn't write at the age of 6. 6 жасында ол жаза алмаған дейді Raven мен Laura, я. Келесі Laura could draw at the age of 6. Laura 6 жасында сурет сала алды. Laura couldn't swim at the age of 6. 6 жасында ол жүзе алған жоқ. Raven could count at the age of 6. 6 жасында санай алды дейді. Дәл осылай сөйлемдерді құраймыз оқушылар. Келесі 12-ші жаттығу exercise 12. What could or couldn't your partner do at the age of 7? 7 жасында сенің партнерің не істей алды, не істей алмады, соны жаз дейді. Use the phrases to find out. Енді бұл жерде дәл осылай алдыңғыдай сұраймыз. Could you speak English at the age of 7? Сен 7 жасында ағылшынша сөйлей алдың ба? Yes, I could. No, I couldn't. Оқушылар бұл жерде толығымен жазылмаған, яғни осы сөйлемді осылай жазасыңдарда speak English деген сөздің орнына read, swim, ride a bicycle деген секілді сөздерді ауыстырып жаза бересіңдер. Келесі 13-ші жаттығу exercise 13. Complete the sentences about yourself. Tell your partner. Өзіңе қатысты етіп, мұны сөйлемдерді аяқта дейді, я. Яғни бұл жерде when I was 7 years old, мен 7 жаста болғанда, I had a bike, менде велосипед болды. I didn't have a mobile phone, менде телефон болған жоқ. I could read and write, мен жаза алдым және оқи алдым дейді. I couldn't swim, мен жүзе алмадым.
My favorite toy was a teddy bear. Менің сүйікті ойыншығым teddy, яғни қонжығы болған дейді. My favorite food was pizza. Менің сүйікті асым пицца болды дейді. My favorite things were my toys. Менің сүйікті заттарым, олар менің ойыншықтарым болды дейді, я. Келесі 62-ші бет. Reading. What do you know about the Samruk? Сен Самрук құсы жайы не білесің дейді. What else would you like to know about it? Think of 3 questions. Яғни 3 сұрақ ойластыр дейді. Listen and read the text. Can you answer the questions? Яғни бұл жерде біз текст оқуымыз керек. Бірінші текстті сыныпта мұғаліммен бірге талқылайтын боласыңдар. Енді осы текст бойынша 3 сұрақ құрастыр дейді, я. Бұл жерде сұрақ берілген және what do you know about the Samruk? Самрук туралы не білесің дейді. The Samruk is a magic bird from Kazakhstan. Ол Қазақстанның өте киелі құсы дейді, я. Келесі 3 сұрақ. Where did the Samruk live? Самрук қайда өмір сүреді? What happened to the golden egg? Алтын жұмыртқаға не болды дейді. Why did the dragon swallow the egg? Не себепті айдаһар оны алды дейді, я. Бұл жауаптар, сұрақтардың жауаптары текстте бірақ жақсылап оқып аламыз. Бұл жерде самұрық құсы жайында аңыз берілген оқушылар. Келесі, екінші тапсырма exercise 2. Read the text again. Тексті қайтадан оқимыз. And mark the sentences true or false. True or false орындаймыз және айтылмаған болса doesn't say дейміз. Бірінші, the tree of life was far away from the Samruk's home. Яғни doesn't say. Екіншісі false, үшіншісі doesn't say, төртіншісі false болады екен. Келесі, бізде үшінші жаттығу exercise 3. Match the words in the 2 columns, яғни 2 колоннадағы сөздерді біріктіреміз. Яғни біріншісінде she traveled to, жауап е болады. The tree of life. A golden egg appeared in the nest. The egg didn't hatch. The Samruk disappeared in winter. A dragon climbed up the tree. The dragon swallowed the golden egg. The Samruk returned next summer. Another golden egg appeared on the tree. Оқушылар осылай керек жаттығуларымызды жазып аламыз жауаптарын. Ендеше осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыз.